Сол темір жолдың пункт пропуска бізде 24 пропускадан бізде екі қана, үш пропуск жасалған, екеуі Қытаймен, это Достық, Алтынкөл и Түркістан, біреу болашақ. Қалғандар бәрі ескі, ескі, совет үкіметінде вот болған, ешқандай возможность жоқ, қарайтын возможность жоқ. Инспекционный досмотр комплекс бізде жоқ. Инспекционный досмотр комплекс бойынша бізге былай, вот бізде норм положение бойынша 50, 49 болу керек, қазір бізде тек қана тоғыз бар, екеуі уже істемейді, уже бұрыннан еще таможнядан алғанбыз. Біз анау өткізу пункт пропускадан біз вообще Министерство финансов рахмет, ол где-то 95-те, 2000 салған вот бәрі пропусктар, бірақ уже қазір анау адамдар көбейтіп жатыр, машиналар көбейтіп жатыр, адамдар уже екі рет бөлінген. Бізге бұрынғы 20 мың сондай болған, қазір вот биыл уже, а былтыр 55 миллион өткізгенбіз пункт пропуска. И автомобиль ол почти үш ретке көбейткен да, бұрынғы 3 миллион болған, қазір уже 9 миллион болып тұр да. И қазір мына инфраструктура уже келіспей жатыр.